Армысыз ардақты ағайын, эфирде Болмыс ток шоуы. Елімізде төтенше жағдай жарияланған соң, мемлекеттік жүйеде, өмірімізде, әркімнің тұрмыс тіршілігінде көп нәрсе өзгерді. Әсіресе, қаржы мен несиеге байланысты қатардағы азаматтардың көкейінде сұрағына жауап алынбаған көптеген сауалдар қордаланып қалды. Ал енді оның жауабын кім қайдан алмақ? Сол үшін біз бүгінгі хабарымызға осы салаға қатысы бар мамандарды жинап, сол сұрақтарға жауап тыңдасақ деп хабарымызды арнап отырмыз. Қош келдіңіздер. Алдымен сюжет көрелік. Карантин кезінде елдегі кәсіпорындардың 80% жұмысын тоқтатты. Халық табыс көзін жоғалтты, кіріс азайды. Дағдарысты еңсеру үшін билік түрлі шара ұйымдастырды. Солардың бірін президент Қасым-Жомарт Тоқаев төтенше жағдай жөніндегі комиссияның кезекті отырысында мәлімдеген еді. Төтенше жағдай қолданысы кезеңінде бұған дейін қабылданған айыппұлдар мен өсімпұлдарды есептеуге тыйыммен қатар халықтың барлық займдары бойынша негізгі қарыз бен сыйақы сомасын төлеуін тоқтата тұру қажет. Банктерден толық түсінік пен азаматтық ынтымақтастық күтемін. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, елімізде 5,3 миллион адам несие алған. Банктерге 4,4 триллион қарыз. Орта және шағын бизнеске берілетін қаржыны қоспағанның өзінде, Азаматтық кодекстің 359-шы бабында несие бойынша міндеттемені орындамаған қарыз алушы еңсерілмейтін күш жағдайлары. Түрлі апаттар, әскери әрекеттер сияқты төтенше жағдайлар кезінде мүліктік жауапкершілікте болмайды делінген. Демек, елдегі қиын жағдай кезінде борышкерге қарызын өтемей тұра тұруға заң рұқсат берді. Алайда бұл жеңілдікке күмәнмен қарап, кейін банк еселеп қайтарып алмай ма, несе тарихымызға сызат түспей ме деп алаңдап жүргендер де бар. Я смотрю, в Инстаграме написано, что когда приостанавливают кредиты, добавляются проценты. И позвонила еще раз в банк. Они мне сказали, что нет, нету такой. Вы приостановили все. Просто на 3 месяца у меня продлится, как бы якобы, кредит. И третий раз позвонила. Мне ответили прям таким этим, что, наверное, вам ответил стажер. Мол, что она не знает или он не знает. В общем, они напутали таким этим. Ну, у меня, например, на мой кредит добавилось 100 тысяч. Қаржылық қиындықтан құтылудың оңай жолы жылдам ақша, микрокредит деп түсінетіндер де бар. Оған жүгінбес бұрын жағдайыңызға қарап, мүмкіндігіңізді ескеріңіз дейді қаржы нарығын реттеу департаментінің директоры Александр Терентьев. Әлін білмегеннің артынша берешегін өтей алмай әлекке түсетінін көріп жүрміз. Қарыз мөлшері тым көбейіп бара жатқан соң мемлекет араласты, қарызды жабуға септесті. Бірақ мемлекеттің де мүмкіндігі шектеулі екенін ұмытпаған дұрыс дейді шенеунік. Ал мінекей қазіргі елдегі қаржылық мәселесіне байланысты осындай бір азынаулық сұрақтар туындап отыр. Жаңа айтып кетті, бізде несие алушылардың саны 5 миллионнан асып жығылады екен елімізде. Сондай жаңа борышкердің бірі бүгін хабарымызға келіп отыр. Бұл кісі енді осы жаңағы төтенше жағдай кезінде жұмыссыз қалып отыр. Қайда жұмыс істеп едіңіз? Детский частник балабақшада. Жаңа жекеменшік балабақшада жұмыс істедіңіз, оның жұмысы тоқтап қалды, иә? Сіз қанша несие алып едіңіз? Айына қанша төлеп тұрасыз? Айына бір 30 мыңдай. Енді мына төтенше жағдайға байланысты, жаңа карантинге, кризиске байланысты балабақшаларым бәрі жабылып қалды. Үйде отырмын. Енді соны өзім қатты уайымдап жүрмін де, біраз көп ақша емес, енді біраз ақша бар төлейтін. Мына мемлекеттің осы төтенше жағдай кезіндегі берген 42.500 қолыңызға тиді ме? Иә, оны алдым мен. Алдыңыз. Енді әлде жұмысқа шыққан жоқсыз, солай ғой? Шыққан жоқпын, иә. Қашан ашылатыны да белгісіз. Иә. Екінші рет алдыңыз ба 42? Алдым, иә, оны да алдым. Алдыңыз, тағы да соны төледіңіз, иә? Енді осы жерден қайсыңызға екенін білмеймін, мүмкін заңгер, мүмкін осы банктің өкілдері
боларсыздар. Жалпы 42500-дин ар карай жалгасуу жалгаспау энди элдеги жагдайга байланыштуу болмок кой. А бул кыс мисалы жумус ашылмаса ар карай калай кылат? Банктер азыр осындай азаматтарга жагдайына карап бир мүмкүндүктөр караштырып жатырма. Kimden başlasak bolat? Bu kişi endi kay banktan aldım dediniz? Kaspi banktan aldım. Kaspi banktan ökülün endi ökünüşke qaray xabarımızğa şaqır almadık. Degenmen jüye bir şıqar. Siz qancha yıl qalıp ediniz nesiyenizdi? 2 yıl qoy deyim. 3 yıl ma maselen? Solay qoy. Qancha yıl ötediniz? Birazın talayın ötedi. Bir az qana qalğan endi osı küzde ma solay kezde bitirip qalğan. Küzde ayaqtaluu tiyis. Biraq endi gördünüz be? Bizde jaqsı Кеширим өтүнөм, сурак койсам деп едим. Мен эсим Марайлым, Халык банкынын атынан келип отурмун. Жеңилдик алуу маселесин караштырдыңызбы сиз? Мен бардым да, не өтүнүш жаздым, мына карантинге байланышты, немди кредитти чегерип коюу, чегерип коюңуздар деп. Башка иштеңе жасаган жокмун. Чегерип коюуга сизге оңду жооп келди ме? Не деди сонда сизге? Мына немен жибердик деди, ана кагаз менен Sonu yazdım da el sıyaktı, men kete berdim, başka iştenke olardı. Hazır bu vaqtta siz bildiniz ba, sizdin nesiyeñizdin jağdayı qanday bolıp turğanın? Joq. Hazır sizge janaq jeñildik berilgen, berilmegeni turalı siz eşqanday aqbarat alğan joqsız, ya? Joq, alğan joqmın. Eşkim aytpadı mağan. Men jawap bereyin. Bu kişinin sorağına. Hazır xalqtın köpsi janaq jumıstarından ayrılğandan bu kişinizde 2 jol bar. Janaq jeñildikti alu, janaq kreditin merzimin Uzartu, немесе жана ай сайын төлөп аткан, ай сайын төлөп аткан төлөм акыны улгайтуу. Бул эң тикелей бул кисми жана банк менеджерлери хабарлашкан, осы карыз алуучу менен банктын арасында чечилетин сурак бул. Энди бул кишилерге эң ыңгайлысы жана мисалы кредит мерзими узартуу деген 3 жыл калса, 36 ай, аны ары карай жана 3 айга жана жеңилдик алат го. 36 айга тагы шай кошулуп узартылат кредит мерзими. Немесе жанагы төлөм акын улгайтуу. Энди төлөм акын улгайтуу дегенибиз мисалы айына 60 000 теңге төлөп отса бул кишилер аны жанагы 3 айдыкы 180 000 болот. 180 000ды биз мисалы 36 айга бөлсөк ай сайын тагы 60 000 үстүнөн 5 000дан кошулат. Сол кезде Bu şeyden ki bu kişiler уже 65 000'dan төлейді. Сол үшін бұл кісілерге ыңғайлысы сол кредиттің мерзімін ары қарай ұзартқаны ыңғайлы болады. Енді осы төтенше жағдай жарияланып салғаннан кейін шын мәнінде көп халық азаматтарымыз абдырап қалды ғой мына несиеге байланысты. Сол кезде жаңағындай өзіңіз айтып отырғандай төлеу ай сайын өтеу мерзімін шегеріп тоқтата тұрса болады деді. Бірақ енді біз енді мына қаржы саласына аса сауатымыз жоқ болғандықтан лап қойдықтағы жаңағы жазып кеттік. Біз ойладық енді ол осы 3 айда жеңілдік жасалған екен деп. Сөйтсек ол өзінің сыйақысы да қалады екен, ия? Оның өзінің негізгі қарыздың да сомасы қалады ғой. Мысалға сол қарыз алған қарыздың үстінен берілетін сыйақсы да сақтала ма, жоқ әлде алынып тастала ма? Төтенше жағдай кезеңінде банк жаңағы қаржы ұйымдары, кредиттік кредит беретін ұйымдардың барлығы тек қана банкілер емес, сонымен қатар ломбардтар да, кредиттік ұйымдар да, басқа да барлығы соған кіреді. Осы төтенше жағдай кезеңінде ешқандай айыппұлдар мен өсімпұлдарды есептемейді біріншіден. Екіншіден осы төтенше жағдай нәтижесінде зардап шеккен халық пен шағын және орта кәсіпкерлерді қолдау мақсатында 167-ші бұйрығы шыққан болатын осы қаржы агенттіктің осы бұйрыққа сәйкес біріншіден егер де қарыз алушы әлеуметтік осал топтарға кіретін болса ондай топтағы қарыз алушыларға ешқандай арыздың жазу қажет емес Ол автоматты түрде? Автоматты түрде. Оларға мемлекеттік кредиттік бюро тиісті жаңағы нелерін береді банкілерге, списоктарын, тізімдерін. Сосын банк автоматты түрде барлығына звондап, немесе қандай жаңа байланыс құралдары арқылы сол кісілермен байланысып, айту керек, осылай сіздер
осындай жана бағдарламаға кіріп тұрсыздар. Сіздерге керек па, керек емес? Егер де қарыз алушы келісім берген жағдайда, ауызша болсын, жазбаша болсын, онда банк 3 айға жаңағы мерзім шегермейді. Сіз дұрыс түсіну керексіз, халыққа дұрыс түсіндіру керек бұл жерде. Бұл мемлекет тарапынан қолданып отырған шаралар ешқандай жаңағы кешіру, шегеру деген ондай жаңағы нелер жоқ. Жеңілдіктер қарастырмаған. Бұл жерде негізгі қарыз бен жаңағы өсімпұлдарды сыйақыны тоқтата тұру. Яғни отсрочка дейді орысша айтқанда. Тоқтата тұру ғана қарастырылған. Яғни бұл жерге 3 айға дейін, негізі қазіргі уақытта 3 айға дейін деп жаңағы қарастырылған. 3 айға дейін тоқтатады соны. Ал егер де қарыз алушы әлеуметтік осал топтарға кірмейтін жағдайда, онда ондай кісілер міндетті түрде банкіге кез келген жаңағы тәсілмен, жазбаша болсын, жаңағы онлайн болсын, тиісті арыз жолдайды банкіге, өзін арызда өзінің жаңағы жағдайын түсінеді. Ол мысалға студиямыз отырған бір қарыз алушы сияқты, мысалға осындай садикте істедім, мысалға балабақшада істедім, балабақшада жұмыс істемей қалды, мен жаңағы кіріс көзінсіз қалып қалдым деп осындай арыз жазады. Банк он жұмыс күнінің ішінде тиісті шешім қабылдайды да осы қарыз алушыға тиісті жаңағы ақпаратын, ой, шешімін айтады. Ал арыз жазған кезде ешқандай қосымша жаңағы нелер, құжаттар қарастырылмаған. То есть ешқандай құжаттар беруге жаңағы ондай міндеті жоқ қарыз алушының. Сонымен қатар жеке кәсіпкерлерге келетін болсақ, мысалға олардың белгілі бір санаттағы экономикалық жаңағы салаға жатуы тиіс. Яғни олар көбінесе, біз білеміз барлығымыз, тікелей зардап шеккендер, олар общепит дейді ғой жаңағы, халыққа қызмет көрсету, мысалға туризм дейді, солардың барлығы тікелей зардап шегіп отыр осы төтенше жағдайға байланысты. Сондықтан сондай мысалға кәсіпкерлерге олар тиісті арызбен және құжаттарын тіркейді, банкіге осы үш айға кейінге жаңағы қарызды кейінге қалдыру, төлеуді кейінге қалдыру туралы тиісті арыз жолдайды және банк тиісті жаңа шешім қабылдайтын болады. Жақсы, рахмет. Біздің арамызда заңгер отыр, Ринат Баймолда мырза. Бізде енді заңгер емеспіз, бірақ кейде осындай өзіңнің өміріңе қатысты бір өзгерістер болып жатқанда соған байланысты бір заңның баптарын, тармақтарын қарап танысасың ғой. Соның бір мысалға заңымыздың осы төтенше жағдай кезінде азаматтар мүліктік жауапкершіліктен босатылады деген бір бабы бар екен. Соны түсіндіріп берсеңіз. Алматы облысының адвокаттар алқасының мүшесі Баймолда Ринат. Негізі заңда Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінде сөйтіп айтылған, жазылған да, егер де сонда төтенше жағдайлар болса, осы бізде практикада мынандай да, қазір енді банктегі отыр ғой, енді мынау жаңағы азаматтарымыз банктен келген, регулятор дейді, сол жақтан келіп отыр. Соттасқанның кезінде ЧП болмай тұрып, карантин болмай тұрғанның өзінде банктер арызданған кезде өндіріп алу мәселесімен талап арыздық берген кезінде банк сот банкке қатысты тек қана енді негізгі қарызын санайды да, үстінен берген салынған нелерді, сияқыларын алып тастайды кейбір жағдайларда. Ол сондай практикада. Сон карантин болмай тұрып, бірақ карантин кезінде де қарайды ол. Негізі форс-мажор болып есептеледі ғой. Өйткені кейбір адамдар, мына Алматы мегаполис деген бар, көбісі Талғардан келетін, Қарасайдан келеді, Қапшығайдан келеді. Блокпостар қойып қойды. Адам өте алмайды. Ешқандай жағдай жоқ баратынша жұмыс істеуге. Енді магнум деген жерлер де бар. Олар ресми түрде айтты ғой, бізге адамдар келе алмайды, біз жұмысшылар келе алмайды деп бәрімізге жария етті. Бірақ қазір біз мынандай жағдайға тап боламыз. Осы үш айдан кейін мен енді азаматтарға айтатыным, кішкене жұмыстарын оңтайлы жағынан не қарастыру үшін басқа жұмыста табу, басқа табыс көзін табу керек. Иә, қосымша. Өйткені енді үш айға енді жеңілдіктер, сондай жеңілдіктер енді мемлекет тарапынан берілді. Дұрыс. Бірақ одан кейін бүйтіп маған берілді ау деп үйде жата беру деген әңгіме жоқ. Банктің алдында алған ақшаны, негізі менің позициям сондай да, алған ақшаңды қайтару керек деген мен ойдамын.
Özüm. Ya. Sonda azamattık men. Biz mana nerseni turgundarga jalpa elimizdin azamattarına tüsündürüp ketuwimiz kerek. Biz endi keyde köbüne kazak kılıkka salınıp bir habarlaşpay kalsa ban umutulup ketken çıkar dep jañağa arada talay waqt ötküzip alamız. Dal solay, dal solay. 1 jıl ötey ma, 2 jıl ötey ma, ol bär bir jerden aylanıp çıkadı ol. Senin moyında turgan qarz. Elektrondık jüyede qoy. Bizdin bükül banktan alat nesiye kezde siz endi eskerip otursuzlar qoy, endi bärimiz kreditimiz bar, ya, nesiyelerimiz bar. Qanchama qağazğa biz qol qoyamız. Ya. Qanchama qağazğa biz qol qoyamız. Ya'ni banktan nesiye alu kezinde sol kesim şartın içinde nanday neler bar, şartlar bar. Öndürüp alışı ağızkanına men eşkanday şağımım yok. Yani bank alat da özünün kreditin barıp kolektorlık nelerge bere salat. Sot orındaşlar. Ya, ne, sütüp mağın adamlar geledi de azamattar şı bizden. Talda organ'dan da tırgındar basta. Men negizi bunan da osunday banktan aldım. Qaz osunday mağın firma zvanda batır. Sen mağın karısın gep. Men nege olarga karısın gep sürak koyat. Men sol kese bitip aytam. Siz deyir nesiye alğan kese mağın kesim şartı beriniz. Kesim şartı bılay jazılgan. Olar öndürüp alışının ausuuna men eşkanday şağımım jok, kedergi bolmayt degen närse bar. Ya, ol. Ya, ol endi elektronduk turguda bolgandan keyin bütüp mağan zvandamadı, mağan kelmedi degen äңгиме jok. Ol bär bir bankte otırgan bir adeldar bar özining öndürüp alatın. Olar mindetti türde kesim şartka koyulgan mekenjay boyunça xabarlamalar jibereydi. Sodan keyin ol sotka bargan kezde mini şığıs nömeri osınday, bargan mini osınday, palençeyif dep kağızlarına kelip, öndürüp alat. Sodan keyin, bula aytsam, nizya raslablyatsiya deydi go, orısça. Ya, men aytayın degen, karapayım azamat retinde, men misalga tüsüngenim bulay. Demek, tötünşe jağday bolsa da, ol sol 3 aydın içindegi menin karızım joyulup ketedi eken dep oylamamız kerek. Solay go. Dürüst, dürüst. Tek kana toktatılat ol. Toktatılat dağı, tötünşe jağday toktatğanan keyin, sen ar qaray onu ötevdi jalgastırasın. Ol jaña kim bawrımız aytıp ketkendey, misalga 3 aydın akşasın kalgan jıldarına bölüp kança ayga kançadan çıkat, sonu kosıp berip tölüwine de bolat. Bırak bär bir ol 3 aydın nesiyesin sen tölüwge mindettisin. Solay mı? Mında mesele bar da, misal bizde endi finansowy koridor deydi go bizde şi. Ya. Bizde qazın endi narıq zamanı go. Бизде битип айтат плавающий курс доллара дейт да, дұрыс па? Яғни доллардың бағасы, доллардың бағасына қараған кезде де, одан мындай 5 теңге, 10 теңге айырмашылық болады да. Енді ақшаны ауыстыру кезінде неге мына жақ мына ауыстыру мына жақта мысалы та мынандай жерде 380 теңгеден да 1 доллар, кейбіреуінде 420 болып кетті ғой енді. Бітіп секіріп кетті ғой. Ол заңмен қарастырылған кейбір адамдарға, мысалы енді финансовый регулятор дейді, солар тарапынан бұйрық келеді. Банктер оны міндетті түрде қарайды. Өйткені олардың үстіне қарап отқан бір орган бар. Бізде екінші сатылы банк деген нәрсе бар. Қазақстанның банкілері бәрі екінші сатылы банк. Бірінші сатылы банк ол бізде халық банк па, национальный? Ұлттық банк, иә, сол. Міне, ұлттық банктан міне біз бөлініп, енді финансовый регулятор дейді, олар үстіне қарап отыр. Енді әңгіме мынандай ғой. 3 айға енді шүкір деп айтуға керек. Енді жарай шегерілді. Бірақ оның бәрін енді өз адам алғаннан кейін банк сотта ертең былай айтады. Сіздің жасыңыз қаншада деп айтады. 18-ден астыңыз ба? Кәмелеттік жасқа толдыңыз ба? Ақыл есім бар адамсыз. Ақыл естеріңіз бар ма? Ақуал жоқ па деп сұрайды банк. Кәдімгідей сотта сұрайды ғой. Ол ешқандай не емес қой. Бір қандай да бір ерешектеріңіз бар ма деп сұрайды. Айтады, "Е, нормаль, мен жұмыс енді басым ауырмайды, ешқай жерім ауырмайды" деп айтады. Енді сіз енді үлкен кісі болып тұрып, енді 50-60 жасқа дейін жетіп тұрсын, енді оқымайсыз ба деп. Сіз мектепте оқыңыз ба деп, сондайға дейін сұрайды ғой сот, білесіз ба? Ақыры айланып келгенде, иә. Қосып кетейінші, сізді түсініп отырмын, бірақ та мен бұл жерге жаңағы, маған кезінде өзіме керек болған кезде Каспи банк маған ол ақшаны берді, иә? Мен өте ризамын, рахмет айтамын ол кезде бір өзімнің кішкене мәселем. Бірақ та мен бұл жерге келгенде мен сол ақшамды төлемеймін, отказ берем деген сөзбен келген жоқ бұл жерге. Мынау халыққа көрсетіп жатқан мынау жетісу телеарнасына әрине рахмет, осындай елдің көзін ашып жатқанына. Менің ондай ойым жоқ, төлеймін де, төле алдым ба мен? Мен оны төлеймін. Кейбіреулер бар, білем, ол қашып кететін. Мен оны төлемеймін деп айтқан жоқпын, иә. Сондайларды да көріп жүрмін. Мен оны керегіме алдым, керегіме жараттым.
мен оны төлеймін, біраз ғана, просто егер де мына төтенше жағдай болмағанда мен ол кредитімді қазір уже августта мы бітіп кетер едім. Дұрыс қой, жұмысын жоғалтпасаңыз да? Жоғалтпасам, я просто мына балабақша болғаннан кейін жаңағы балаларды адамдар балабақшаға апаруға қорқатты. Дұрыс қой, енді бұл кісі кішкене жайрек болып соған ойланып ойымдап, бұл кісі мәжбүр болды. Ия, айтпасам мен төлеймін ақшамды, алған ақшамды төлеймін. Мына терең ой бар да, мына жаңағы апайымыздың айтып отқаны. Ол бүкіл біздің тек қан Талдықорған қаласына емес, Алматы облысына тиесілі ғана емес. Бүкіл, иә, үлкен армияның бір өкілі ғана. Иә. Сондай позиция дұрыс па осы апайымыздың? Ары қарай келіп, ашып осы сұрақтарды бізге. Шағыртып бәрін. Көріп отырған елдер ойлап қалмасын, мына кісі кредитін қашып жүр. Жоқ, мен кішкене ал. Қам жемеңіз, осында отырған мына 4-7 адам банкир ма? Тағы да осы қаржылық мекемелердің өкілі ма? Бұл кісілердің әрбіреуінің жеке азамат ретінде бәрінің басында несиесі бар. Сізбен хабар жүргізіп отырған теле жүргізуші менің де басымда несием бар. Жалғыз сіз ғана емес ол жағдайда. Сондықтан қысылып қымтырылатын нәрсе емес. Бұл жерде біз қайта осы ақпаратты толыққанды беріп, қазір мүмкін біз өз-өзімізді алдауға құмар қалыппыз ғой. Жарайды, ертең ар күні бұл өзекті мәселе ғой. Ол емес, қазір осы жерде шешілу керек. Ертең күні ол жақсы 3 айлық жаңағы карантин бар, төтенше жағдай бар, аяқталады. Аяқталғаннан кейін басталады ғой бүкіл мәселе. Қайтадан қайда жүрдің? Неге сен келіп өзің туралы айтып арыз жазып кетпедің тоқтата туралы? Я болмаса басқа да заңдарын білмедің бе? Неге таныспадың деп бәрібір жағамыздан аласыздар ғой сіздер ертең. Солай емес пе? Мен екі мәселе айтқым келіп отыр. Жаңағыдай біздің мына апайымыз, клиентіміз банкке барған жағдайда көп клиенттер, яғни ар жазғаннан кейін ауылдарда тұрса да жауабын күткеннен кейін жаңағы жауабын алмайды. Яғни ар жаздым, мысалы банкке мәселе шешілді, болды, бәрі дұрыс, мен уже 3 айға жаңағындай отсрочка алдым деп клиенттер жүре береді. Менің айтарым, осы студияны пайдаланып, яғни барлық клиенттер ар жазғаннан кейін міндетті түрде оның жауабын алу керек. Яғни сіздің жаңағы арызыңыз мақұлданды ма, жоқ сізге жаңағыдай отказ келді ма? Осы мәселені біріншіден нақты білу керек. Екіншіден, егер де сізге сіздің жағдайыңызға байланысты отказ келсе, яғни жаңағы мақұлдамаған кезде, сіз жаңағы ұлттық банкке барып арыз жазсаңыз болады. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, жаңағы біз енді банк саласында жүргеннен көп жағдайлар болады. Осының ең бірінші жағдайлар, клиенттер жаңағы кредиті бітеді ғой, клиенттердің справка алмайды, яғни кредит жабылды деген. Қазпошта арқылы терминалға төлегеннен 1-2 теңге қалып қалу мүмкін. Сіз ана айтқандай, 1 жылдан кейін, 2 жылдан кейін сол жаңағы өсіп-өсіп айналып, ол көп сумаға айналады. Сол себептен біздің клиенттер кредит жабылғаннан кейін міндетті түрде справка алса деп, соны біз сұраймыз. Анықтама алу керек. Жабылды дегенші. Ертең, ертең қалай дәлелдейсің? Ертең жаңағы клиентке ешқандай заң тарапынан, банк тарапынан ешқандай сұрақ болмайды. Осы мәселені айта кеткім келеді. Бұл кісі, енді мен көрермендерге таныстыра кетейін, әркім айтып жатыр ғой. Жарқынбек Қабылов, Хоум банк өкілі. Енді біз мына Хоум банктен де қазір клиенттер көп қой, мүмкін көріп отырған көрермендердің арасында сіздерге қатысты бір мағлұмат алып отырған адамдар бар шығар. Жалғастыра беріңіз. Сосын айтатын мәселе бар, ол жаңағы осы карантин басталғанда елдің бәрін жаңағы президенттің жаңа хабарлағаннан кейін бәрі банктерге жүгіріп жаңағы жүгінді, жаңағы отсрочка сұрады, 2 айға ма 3 айға, әркім әр қалай. Сол кезде банктер мысалы банктер жабық болды. Әрбір қозғалыстар бәрі уақытша тоқтатылды. Үйде отырды ғой бәрі? Иә. Бәрі үйлерінде отыр. Сосын бәрі онлайн заявка берді. Біз енді мына Еуразиялық банкқа айтатын болсам, сол бастапқы 2 айда 160 мың адам шағымдан жаңағы отсрочка сұрады. Сол 160 мың адам бәріне, енді Қазақстан бойынша бұл, бәріне жаңағы мүлдем сразу жауап біз берген жоқ. Бере салу оңай емес. Оңай емес. Өйткені бұл жерде шыны керек, біз жаңағы банктің айти мамандары көп жұмыс жасады. Өйткені жаңа онлайн заявканың бәрін күніне 900 мыңға жуық жаңағы арыз шағымдар түсіп отырды, жаңағы кредитті жаңағы созу арқылы. Соған бірақ біз міндетті түрде
қарастырылған соң жаңа клиенттер өздерінің телефондарын айтады, контакттарын айтады. Қарастырылған соң міндетті түрде біз оларға жауаптарын жеткізіп отырдық. Сізге мақұлданды, бірақ шарттарын жаңа договор бер болады ғой. Жаңа шартты сіз енді мына карантин бітіп ашылғансын кеп аласыз деп. Сондай түсініктеме болды бізден. Менде мынадай мәселе де негізі жаңағында Евразиялық банктің өкілі айтып отыр ғой, бізде IT мамандар көп жұмыс істеді. Мынандай нәрсені түсіну керек. Осындай дағдарыс бізде Қазақстанда осы 91-ші жылдан бері бүкіл әлемде ондай дағдарыс болған жоқ. Ол мынандай дағдарыс қазір экономикалық дағдарысқа келу мүмкін деген болжамдар бар да. Соның өзінде бізде Қазақстанда мынандай мәселе көтерілген жоқ. IT мамандары жағынан интернет желі арқылы түсетін арыздар менен басқа да документтерге біздің не банктер тұрмақ, біздің өзіміздің тұрғылықты акиматымызда дайын емес екенін көрсетті. Өйткені бүйтіп айтады, обвал дейді. 1 миллион адам біз мысалы мемлекеттік электрондық мемлекет арқылы мен жұмыс істеймін. Мемлекет ана жоғарғы сот арқылы жұмыс істейміз, я? Кіре алмай қалдық қой ішіне. Сағат түнгі 3-те кірдім мен, 5-те кірдім арызды беру үшін. Қалада шектетіп сатты, жүруге болмайды. Тұруға болмайды, 65-тен асты. Ал 65-тен асқан адамдарға кредит береді ғой. Бірақ ол көшеге шыға алмайды. Телефон жоқ мысалы, ұялы телефоны бар. Сол кезде басқа банктер бүйтіп, Инстаграм желінде бүйтіп жариялаған. Тек қана приложенияға кіресің бізге, бүйтіп басасың, сөйтіп жібересің дегенге біздікілер енді банктердің көбісі дайын болған жоқ. Негізі ше. Соны айтқан керек, айту керек. Дұрыс, дұрыс. Бұл төтенше жағдай. Қазақстанда ешкім дайын болған жоқ оған. Елдегі төтенше жағдай біраз мәселелерді көтерді. Қай салада ақсап жатқанымызды көрсетіп берді бізге. Бізде мемлекетте сабақ алуымыз керек негізінде. Медицина саласындағы енді қызметкерлердің несін деңгейін көрсетті. Нағыз бізді қорғайтын адамдар солар екен ау деп енді танып отырмыз. Анау 5-6 миллион, 10 миллион алатын футболшылар емес та? Бізді қарапайым фельдшер анау 103-ке звондайтын кісілер, олардың дәрежесі қандай екен, а? Түсінді, бәрі түсінді. Соның арқасында және полиция қызметкерлері ше, оларға да қатысты. Неге мынандай не банк жағына не кішкене жеңілдіктер болмайды? Да? Полиция саласында. Олар күні мен түнімен істеп отыр олар. Ол неге нарядқа түсе ма, банкке бара ма, ол кірін жуа ма, тамағын сатып ала ма, да? Оларға байланысты ешқандай нелер жоқ. Жеңілдіктер қарастырмаған. Ол енді тек қана медицина саласына бөлінді, да? Биліктің жоғары деңгейінде шешілетін мәселе ғой, бірақ енді әр банкте өзінің ішкі бір ережелерін өзгертсе болатын шығар мүмкін. Енді олар банктер енді жақсы, Реке, мына жерде біз мына тағы да мынандай бір халықтың бір сұрағына орала кетсек, қазір терминал арқылы несиелерін төлейтіндер көп. Иә, ол атын атап түсін түстемей қояйық, банктердің барлығында онда терминалдар бар. Бірақ енді Шалғай ауылда жатқан халық бар, иә? Ауылда терминал жоқ. Ол аудан орталығында бар болса бар шығар, бірақ оған жету үшін жаңағындай бекеттерден өту керек. Оның бәріне рұқсат бере бермейді. Я болмаса мына облыс орталығына келіп төлеу керек деген сияқты. Солар мысалға уақытынан кешігіп қалуы мүмкін. Жаңағындай онлайн арыздарын бере алмауы мүмкін. Ол адамдар қалай болады енді? Мысалы, ол 3 айға шегере тұршы деп арыз жазған жоқ. Терминал арқылы төлейін десе, жете алмайды. Дұрыс. Не істейді олар? Мен бұл сұраққа жауап бере кетейін. Жаңағындай жағдайда қалған біздің клиенттер Қазпошта бөлімшелері арқылы ешқандай кедергісіз төлей алады. Үйінен шықпай-ақ, яғни интернет ұстайтын жерде онлайн төлеуге болады, жаңағы мобильді қосымша арқылы. Ал егер де интернет ұстамайтын жерде әр Шалғайда, әр ауылда Қазпошта бөлімшесі бар. Қай банк болсын, барлық банктың кредитін сол Қазпошта арқылы төлеуге болады. Ешқандай кедергісіз. Ол жерде шартының нөмірі, я болмаса шотының нөмірін, клиенттер тек қана өзінің шотының нөмірін алып барады, Қазпошта бөлімшесі арқылы төлей беруіне болады. Ешқандай кедергі жоқ. Менде мынандай толықтыру бар да, жаңағы біздің мәселе бойынша. Дұрыс айттыңыз. Несиені жапқан кезде анықтаманы ал депші. Иә. Неліктен де сол тұрған терминал болсын, банкомат болсын, енді ол чекті басып шығарады, дұрыс па? Негізі чекке байланысты бір лайфхак бар, білесіз бе? Чекті алғаннан кейін оны барып ксерокопиясын жасау керек, өйткені ол біраздан кейін өзі өшіп қалады, иә, соңғы дәлелдеме қалады кейбір адамдаршы сотқа барған кезде. Неліктен сол өзінің терминалдан сол бір меморандум жасап,
Kaspoçta men birge. Endi bükül elimizde tek qana Kaspoçta ne monopolist qoy, bär jerde bar da. Sol Kaspoçta arqılı neliktin sonday anıqtamalardı aluğa bolmaydı? Men sonday suraqtı. Memorandum jasap, bir misalı aqşasın berip, tölep, mını 500 tenge ma, 1000 tenge ma aldap turgan adamdarga nege Kaspoçta arqılı nemese terminal arqılı sonday neler çıqpaydı aqparatlar? Anıqtamalar. Несеңиз битти деген сау болыңыз мынандай бес лайфхак деп сонда жасауға бола ма негізі? Бұл сұраққа мен жауап бере кетем. Сұрағыңыз өте орынды. Жаңандай қазір енді 21-ші ғасыр ғой, интернет заман дамыған. Қазір әр банкте мобильді қосымша бар. Дұрыс. Яғни мысалы, Home Credit Bank болса, несие алғаннан кейін біздің жаңағы менеджерлер мобильді қосымшаны телефоныңызға орнатып береді. Сол мобильді қосымшада барлық ақпарат бар. Birinci akparat, kreditte kay gizde tölü gerek. Ekinci akparat, kay gizde kanca summa tölü gerek. Üçüncü akparat, kay gizde sizden kreditiniz bitet. Yani sonu tölüm tölü gündeyen gen, avtomatikki sizden mobilde kosmuşağınızda informasiya şıxat, sizden kreditiniz bitti degen. Kazır barlığı, 21-ci asır barlığı telefonda koy. Yani telefon arqılı osu kizmetlerde paydalanığı bolat. Tağda tolktırıp kedim osu anıqtama boyunca jalpı. Заңнамада банклердің ондай міндеті қарастырылмаған. Жаңа несие мерзімі немесе несие толығымен жабылғаннан кейін олар міндетті түрде анықтама беру керек деген ондай міндет жоқ. Бірақ та осы әр азамат өз үшін алған ақшаны ұлттық банктің несіне сәйкес, тәртібіне сәйкес, нормативтік құқықтық актілеріне сәйкес, егер осыны анықтама алу үшін олар банкіге жолығу керек. Тиісті арызбен осындай маған қарызым жабылғандығы туралы арыз беріңіз деп. Және де банк негізі кішкене бір нелері бар да, бұл нюанстары бар да. Негізі бұл нормативтік құқықтық актіге сәйкес 136-шы не бар, қаулы бар. Сол қаулыға сәйкес банкілер 3 жұмыс күні ішінде бұл анықтаманы негізі тегін беру керек. Бірақ та көбісі біле бермейді. Біздің қарыз алушыларымыз олардан мысалға 5000 теңге болам, 3000 теңге кейбірі соны сатып алады. Сондықтан айта кететініміз осы анықтаманы тегін алуға болады. Біріншіден, екіншіден тағы да айтып кететініміз, сіздер мысалға қарызыңызды жапқаннан кейін бір 2-3 аптадан кейін сіздер жылына бір рет мысалға халыққа қызмет көрсету орталығынан сөжеге барып, немесе ЭЦП-ңіз арқылы ЕГОФ-тан тегін кредиттік тарихыңызды алуға болады. Кредитный отчет дейді. Сол кезде толығымен жазылып тұрады. Қалай не төледіңіз, қашан қандай несиеңізді толығымен төлеп біттіңіз, сол барлық ақпарат сол жерде тұрады. Яғни сол арқылы да тексеруге болады. Дұрыс, енді бағандан айтып отырмыз, қорытындылай келген кезде ол сен несиені алғаннан кейін қалай да болмасын 3 айға созылама бұл төтенше жағдай, 6 айға созылама ол ішкі жаңағы талап ережелердің өзгеруіне байланысты уақытша тоқтатылуы мүмкін. Бірақ түбінде бәрібір төлейсің оны. Сыйақысымен қосып тұрып төлейсің, солай ғой, иә? Тек қана тоқтатылады, болды. Осыны түсінейік. Өйткені бізде қазір халықтың арасында шын мәнінде о бастан жаңағы арыз шағым берілгеннен кейін көбісі әрқандай қып түсініп қалды. Сол үш айға мүмкін алынып тастайды екен, жеңілдік қарастырылады екен деген сияқты. Ал мен енді бүгін өздеріңіздің мына беріп отырған мағлұматтан түсінгенім, тек қана уақытша тоқтатылады, болды. Ары қарай үміттенбеңіздер, несиемді алып тастайды екен деп. Алдың ба, соғып алып қайтарасың сияқсымен. Қоса кетейінші, жаңағы дұрыс айтып отырсыз. Алып тастанбайды. Неге алып тастанбайды? Енді банктар бәрі коммерческий бизнес өкілдері ғой. Иә. Бұл кісілер қарыз алушылар бар, сосын банкте салымшылар бар. Өздерінің ақшаларын банкке салатындар. Оларға банк міндетті түрде ай сайын жаңағы сыйақыларын төлеп тұру керек. Осы мәселе депозит. Өйткені карантин болсын, ЧП болсын, бұл халықтың проблемасы, банк төлеу керек. Сол себепті жаңағы біз сіздердің де біреулердің алдында міндеттемелеріңіз бар болып тұр ғой. Өйткені сол үшін біздің жаңағы айыппұл ештеңке алып тасталынбайды,
Bırak, yani o zartılıp, uakça toktatılıp, kenge kegürge boladı. Aypıldar esettilmeydi, bırak siyaqı alınmaydı. Ösün pıldar. Şimdi 100 tengeni aldım, üstüne 10 tenge kosıp berim deyken vədeniz bolsa, sol vədeni orındağınız gerek, koy. Solay koy. 110 tenge kaytaram dediniz, kaytarımınız gerek. Şimdi karanızlar, kazır, bu özümüz siyaqtı Katar'da azamatlardın, jeke tulğalardın несиесі туралы соны қайтару жөнінде біз айттық. Енді қазір төтенше жағдай екен, елде осындай карантин екен деп қарап отырмаймыз ғой. Біздің кәсіпкерлер, шаруашылықтағы азаматтарымыз, диқандар барлығы қазір шығып егін егіп, малын өсіріп, ары қарай тіршілігін жалғастырып жатыр. Енді жылда мысалға олар әсіресе мына диқандарымыз өзінің техникасына қажетті жаңағы ұрық тұқымына дәр-дәрмегіне қажетті несие алып тұратын. Қазір енді сол бауырларымыз не істеп жатыр? Шаруада жүрген. Жағдайлар қалай екен оның? Өткенде маған мысалға хабарласты бір жігіт. Әй, мынаның бәрін тоқтатып тастады, магазиндер жабық, естос істемейді. Мен мына техникаларымды қалай жөндетемін? Оған қажетті мысалға саймандарды алу үшін бір қаражат керек еді, оны қалай аламын деген сияқты сұрақ бізге Жетісу арнасына хабарласады. Мен білмеймін ондай деймін, бірақ мамандарын жинап бір күні сұрармын деген сол мүмкіндік туып отыр. Айтып берсеңіз өзіңіз. Бүгінгі таңда төтенше жағдайға байланысты біздің мемлекеттік бағдарлама жол карта бизнес 2025-ке бірнеше өзгерістер енгізілді. Ол біріншіден мысалы қалалық өкілдерді алатын, не кәсіпкерлерді алатын болсақ, ол жерде салалық шектеулерді алып тастаған. Екіншіден пайыздық мөлшерлемелер азайтылған. 7%-дан қазір 6%-ға шейін түсірдік. Үшіншіден ол суммаларын көтердік. Жаңа айналымға сіз айтқанда жаңа шаруашылықтар бидай алғанға, жаңа дәрілейтіндер алғанға олар айналым дейді ғой, пополнение ретінде алады ақша. Оларға суммалар көтерілді. Кредиттің мерзімі ұзартылды 5 жылға дейін және суммасы 7 миллиардқа шейін көбейтілді. Бұрын алғандар, демек, уақыты ұзартылды ма, оларға да жеңілдіктер қарастырылды? Оларға да жеңілдіктер қарастырылды. Осы 18-ші наурыздан бастап, 4-ші басталғаннан бастап, қазіргі күнге дейін 297 жобаға біз жаңа отсрочка ретінде бізде бердік. Олар сияқыларын төлемейтінде. Төлемейді жаңағы осы төтенше жағдай біткенше оларға да сіздер уақытын тоқтатып қойдыңыздар. Олар жаңа екінші деңгейлі банктер арқылы несие алған ғой, соларға жаңа заявкаларын беріп, олар бізге кіргеннен кейін біз өз жағымыздан тоқтаттық оларға да. Түсінікті. Енді ол сіздердің жүйелеріңіз дамуға кәсіпкер барады, өзінің жаңағы арыз шағымын береді. Сіздер мысалы екінші деңгейлі банктер арқылы бересіздер ғой ол несиені. Сол енді банк талап етіп жатқаннан кейін олар сізге келіп тоқтата тұрайық деді, сіздер жақсы деп. Оған сіздердің хақларыңыз бар ғой, иә? Банкпен келісім жасауға. Банк бізге жақсы, бұл алғандардың, несие алғандардың жағдайы делік. Ал енді тағы да қосымша ақша керек болып келеді ғой енді. Кәсіпкер болсын, диқан болсын, жаңағы айтып жатқан нәрсесіне. Бұрын қалғаннан қалмады делік. Олар не істейді? Беріп жатсыздар ма оларға? Жаңадан келіп жатқандарға бізде осы күнге шейін жұмыс тоқтатылмады. Жұмыс істеп жатырмыз. Иә, жұмыс істеп жатырмыз. Келген кісілер олар жаңа екінші деңгейлі банктер арқылы шағымданады. Демек даму қоры біз тікелей кәсіпкерлерге ақша бермейміз. Біз тек қана екінші деңгейлі банктер отырмын ғой енді сол бұрынғы жүйе бойынша жаңағы мақұлдап жатсыздар ма олардың? Иә, қазір кіріп жатқан кәсіпкерлерге беріп жатырмыз. Беріліп жатыр, иә. Демек ешқандай шектеу қойылған жоқ. Жаңағы дала жұмыстарын жүргіземіз десе де, ашылып рұқсат берген кәсіпорындарда жұмысын ары қарай дөңгелетемін десе, бұрынғы жүйе бойынша сіздерге барып сұрай алады, өтініш жасай алады. Солай ғой. Иә, бізде қазір дистанционды болғандықтан біз бармай-ақ, мәселен, райондардан уже ең басты жұмыс істеп жатсыз, ол қашықтықтан өтініш жасай ма, барып жасай ма, енді ол бөлек әңгіме, жалпы жұмыс істеп жатсыз. Жұмыс істеп жатыр, тоқтатылмады жұмыс. Тоқтатылмады. Және де мен бұны айтып отырған мәселем, мысалға тағы да сол айланып келіп шалғай ауылдардың жағдайын айтамыз ғой. Міне, әйтеуір Жетісу телеарнасы облысымыздың 100% барлық жерін қамтиды. Сондықтан мүмкін осы жағдайдан, осы жаңалықтан қалып қалған бір шаруалар бар шығар, иә? Отырған, жұмысын бастайын десе қолында қаражат жоқ, иә?
ol mısalga bilmeyi mümkün, haberlasam mümkün. Yani her türlü adam var koy. Mümkün olsa haber arkalı ol, körütün çıkar, biletin çıkar degen, bir ay şuur maksat ben sizlerde şağır vayt kızı oturumuzu. Tağıkhan da nendi janalıklarınız var? Janalıklar aslında solar bizde kazı. Jumıs toktatılmay, son osı günge şeyin kasıpkerler şıkanda kederiksiz mısalga ağıldı jerde olsun. Kajda ağılda mısalga телефон бар ғой, даже обычный телефонмен жаңа банктерге звондап, сол арқылы консультация алып, несиеге жаңағы өздерінің арнайы нелері болады, жинайтын документтер соларды жинап, өткізіп, банк қарастырып, оны шешім қабылдағаннан кейін уже субсидияға документ өткізе берсе болады оларды. Субсидияға о жерде уже банк арқылы жұмыс істейді олар. Бізде Қазпошта бұл кісілер енді мақұлдайды, сіздің жобаңыз болады екен, банктен барып ала беріңіздер дейді, сосын банкпен жұмыс істейді ғой. Бұл жерде кәсіпкер қалай төлейтін, біз былайша айтқанда біз оған қатысымыз жоқ. Ол уже банктің шаруасы болғандықтан банк уже қарайды өздері. Не Қазпошта арқылы төлейме, не кебіс төлейме, ол жағын өздері шешеді. Жақсы, енді мынау халық арасында өзі осы төтенше жағдай басталғалы бері бір 4-5 термин жиі айтылады ғой. Коронавирус, карантин, төтенше жағдай, тағы да 42500. Соның ішіндегі ең маңыздысы 42500 деген цифр бәрімізге ыстық. Сол жөнінде айтып кетсеңіз. Елімізде төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында бізде 42500 көлемінде әлеуметтік төлемді жүзеге асыру бойынша қаламызда халықты жұмыспен қамту мәселелері жөнінде қалалық штаб құрылып жұмыс атқарған болатын. Енді бүгінгі күнге бізде қалалық штабтың 24 отырысы өткізілді. Бұл жерде 778 жұмыс берушіден 2449 қызметкерлердің өтініштері қаралып, штабтың қорытындысы әлеуметтік төлемді тағайындау үшін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына жолданды. Қазіргі әлеуметтік төлемді төлеуден бас тартылған адамдарға егерде төтенше жағдай кезінде дерегін растайтын құжаттары болған жағдайда біздің халық жұмыспен қамтуды мәселелер жөніндегі қалалық штабқа қайта жүгіну мүмкіндігі беріліп отыр. Мысалға айта кететін болсам, ол екі және одан да көп жерлерде жұмыс істейтін азаматтар. Мысалға өтініште табысы бар, табысы тоқтамаған азаматтарға 42500 төлеуді тоқтатады. Солай ғой? Жоқ, табысынан айырылу деректерін растайтын құжаттар болса, қалалық штабқа қайта жүгіну мүмкіндігі беріліп отыр. Мысалға екі және одан да көп жерлерде жұмыс істейтін. Халыққа түсінікті болу үшін қарапайым тілмен түсіндірсек. Демек, қазір мысалға мемлекетімізде қандай жағдай? Төтенше жағдайды алып тастады ғой. Соған байланысты өткенде біраз ақпарат болды. 42500 енді берілмейді деген. Сіз айтып отырсыз, егер де құжаттарын беретін болса, мына табыс көзі, яғни болса жұмысы тоқтатылды деген. Әлде болса өтініш беруге мүмкіндік бар деп отырсыз ба? Жаңа ережеге сәйкес негізі 11 мамыр кешкі сағат 6-ға дейін түскен өтініштер қаралады. Ал енді мына жаңа ережеге сәйкес 11 мамырға дейін түскендер сағат 6-ға дейін қаралады. Одан кейін жаңағы айтып отқанымдай, екі немесе одан да көп жерлерде жұмыс істегендер мысалға өтінішті бір жұмыс берушіден беріп, бірақ басқа да жұмыс берушілерде жұмыс істеп, және сол жерде ақысыз демалыста болса, сол кісілер жүгіне алады, және де жеке кәсіпкерлер патенті бойынша наурыз, сәуір, мамыр айларына төтенше жағдай кезеңінде әлеуметтік аударымдар және зейнетақы жарналарын аударып төлеп қойған адамдар болса, бірақ алайда төтенше жағдай кезеңінде кіріс алмаған, табысы болмаған болса, тоже ол кісілер, азаматтар өтініш бере алады. Әлде бере ала ма? Жоқ, әлде жаңа сіз айтып отырсыз, 11-ші мамырға кешкі 6-ға дейін ғана қаралады дедіңіз. Мысалға жаңағындай шынымен де әлі табысы жоқ, жұмысқа шықпаған адам болса, әлде 42500-ге арыз бере ала ма? Мүмкіндік беріліп отыр, жаңа мен айтқан екі және одан да көп жерлерде жұмыс жасайтындар. Наурыз, сәуір, мамыр айларында әлеуметтік аударымдар міндетті зейнетақы жарналарын төлеп қойған, бірақ шын мәнінде іс жүзінде
кирс алмаган, сол ошо кезеңде кирс алмаган азаматтар жүгүнө алат. Бул жерде мен түшүнбөй отурган нерсе. Эгерде ул зейнетакы аударымын аударган болсо, бирок ул деген демек табыс тапты деген бир далил эмес бе ул зейнетакы корна акча аударган болсо? Зейнетакы аударымдан аудар кой, бирок шын иш жүзүндө табысы кирс алмаган, табыс таппаган болсо эгер. Сонун растайтын кужаттары болсо. Өткөндө осы әлеуметтік желілерде көп тарап кетті. Болды мына төтенше жағдай бітті. Енді ешқандай да 42.500 төленбейді. Сіздің сөзіңізге қарағанда әлі де болса өтініш беруге мүмкіндік бар. Я, мүмкіндік жаңағы мен айтқан санаттар бойынша. Түсініп отырмын ғой енді. Жоқ, қай кезге дейін? Ол мағлұмат, ақпаратты айтып отырғаным мүлдем ешкімге берілмейді делініп еді ғой деймін де. Бірақ белгілі бір санаттағы азаматтарға берілуге әлі де болса мүмкіндік бар екен, иә? Мына жақта мынандай мәселе де, мен сіздерге көңіл аударайын кішкене. 3 ай, да? Мысалы қазір мамыр айы ғой. Ол мамыр айында жұмысқа кіріп, қазір қайтадан кірісіп, ол жалақысын қашан алады? Келесі айда алады ғой. Дұрыс па? Яғни мамыр айында бір ай бірдеңеге тіршілік ету керек қой? Бірдеңеге тіршілік ету керек. Яғни ол енді алдын ала алмайды ғой жалақысын. Кез келген работодатель дейді ғой, жа жұмыс беруші. Жұмыс беруші оған төлемдерді, енді жұмыстың ақшасын тек қана бір айдан кейін береді. Сонда ескеріп отырғаннан кейін болып жатқан нәрсе деп мен ойлаймын да. Ноябрь айында қайтадан өшуі мүмкін депші. Сол пандемия қайтадан болып қала ма деген неде сұраныста, мен сондай сұрақ қояйын деп отырмын. Мәртебелі енді лауазымды тұлғалар, бізде осыған байланысты мүмкін болып қалса, сондай қайтадан жағдайға келіп қалсақ, қандай дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр қарапайым халыққа тиімді болу үшін? Ол қарапайым халыққа сондай бір күрделі болмау үшін, өйткені сіздер бәріңізге мәлім да, 42.500-ді алу үшін адамдар анау еңбек кезетке де кіре алмады, еговқа да кіре алмады, ешқандай сайтқа да кіре алмадық қой енді. Шыны керек, иә? Сондай қандай бізде қазір дайындықта жүріп жатыр. Ол 42.500 ассалаумалейкум кезет емес, 42.500 кезет деген сайт ашып, приложениесін жасап, соған алдын ала тіркеліп, или базаға кіргізіп, енді жасайын деген ниет бәрімізде бар. Қазақстан Республикасының әрбір азаматы санаулы, бәрімізде ондай құжаттарымыз бар енді, Құдайға шүкір деп жатырмыз ғой. Сондай сол мәселеге байланысты қандай дайындықтар жүргізіліп жатқан туралы маған айтып берсеңіздер, халыққа да ол енді өзекті мәселе болып жатыр. Дұрыс па? Дұрыс. Енді бұл сұрағыңызды сіз кімге қойып отырсыз? Осы жиналған адамдарға. Иә. Осы толқында көп адамдар интернет желісімен пайдалануды үйреніп жатыр. Жаңағы банктердің қосымшалары арқылы төлемдерді жасауды, ақшаны шешуді үйрендік. Соның бәрі үйренді негізі. Енді келесі егерде ол қайталанып жатқан болса, банкте дайын, банк жағынан жаңағы қосымшаларында толықтырулар болды. Банк қосымшаларына тіркелу оңайлатылды. Енді келесі толқын болатындай болып жатқан жағдайда мен ойымша банктер енді келесі клиенттер дайын. Жан ноябрьдің болжамдары болмай қойсын деп тілеген енді ең басты. Бірақ бұл кісінің айтып отқан сұрағы орынды, бірақ мемлекетте банк жүйесі әр сала өздерінің қаншалықты дайындығын мойындап отыр бәрі. Қаншалықты қай жерде мысалы дайындықтары нашар екенін оған қоса, бірақ жаңағы мекемелерден басқа халықтың да сауатын ашу керек. Жаңағы интернетпен қолдану, өйткені біз әр жаңағы қарыз алушылар кредит алуға келгенде айтамыз, мен мына приложение келіңіз орнатып берейік. Кейін осыны ой жоқ, керек жоқ, мен банкқа келіп төлеймін дейтін. Осы неден кейін бәрі уже ойланбай соның приложениесін бәрі алатын болады мысалы. Эфирді қолдан отырып кешіңіз, толықтырып кетіңізші. Вот осы мобильді приложение дейді ғой, қашықтықтан қызметті көрсету, қашықтықтан қызметті алу, бұл өте өзекті мәселе болып тұр. Өйткені мысалға көбісі үлкен кісілеріміз бұл кіргісі келмейді, оны түсінгісі келмейді.
Мысалы, бирок та WhatsApp менен барлыгы колдонуп жүрбү? Мисалга, апаларыбыз бар, мамаларыбыз барлыгы сүрөт. Ия, ол барлыгын үйрөнүп алдыгы мисалга. Дүрүс кой. Өмүрө кнопка үчүн телефон менен жүрөтүндөрдүн барлыгы WhatsApp менен болот. Сипалайт телефондор менен жүрөт. Ия, энди карасыңар, туура менгерип алат. Туура ошо сыякты. Эгерде азыр биз ошо эфирди пайдаланып туруп айтайын дедим. Курметті көрермендер, курметті Алматы облысы тұрғындары, жалпы осы банкілердің енді жартысынан көп қызметтерін барлығын негізі сіздер үйде отырып-ақ онлайн жасауыңызға болады. Мысалға мен өзім банктің атын айтпай қояйын, сол банктің жаңағы мобильді қосымшасы арқылы мен мысалға кредитімді төлеймін, мен штрафтарымды төлеймін. Мен налог дейді ғой жаңағы салық. Е, салығымыз төлейміз. Коммуналдық төлемдерді төлейміз. Ешқайда бармаймын, ешқайда очередьқа тұрмаймын. Сонымен қатар біздің зейнеткерлеріміз үлкен бір өтініш бар еді. Мысалға біз қазір білеміз, төтенше жағдай күшін жойғанымен карантин шаралары әлі бар. Бірақ та біз не көріп отырмыз? Қай нелері күндері сол 4-5 ма? Зейнет түсетін, зейнет түсетін, қашан арайлы? Айдың бірінде ғой, бірінде. Айдың бірінде банкілердің алдын қарайықшы, 50-40-60 адам тұрады зейнеткерлеріміз. Олар түсінбейді. Ол банкінің бергісі кеп тұрған емес ол. Ол банк береді, бірақ та жаңа мемлекеттен, тиісті министрліктен ол ақша сағат 11-12 таман келеді сол күнің. Шотқа түспейді. А біздің зейнеткерлеріміз таңғы 7-ден тұрып алады да, очередьқа тұрып алады ғой. Ол мен сол түсінбейміз. Қалай түсінбейді, ол ертең жаңағы карта арқылы ала алмай ма? Болады. Карта арқылы алады жаңа айтып отырмыз ғой, үйренбеген ондайға деп. Карта арқылы болады. Ол мысалы үшін ол жарат ол касса арқылы алсын, бірақ та түстен кейін де келсе де, келесі күн келсе де ол ақша шыққанда жоқ болып кетпейді. Ол неге сол түсінбейді? Сіздердің айтып отырғандарыңыз Заңгер мырзаның, Бағлан мырза сіздің де, Мәке сіздің де, мынау мобильдік қондырғы дегеніміз ол біз қалайық, қаламайық, ол қазір мынау өмірдің заман талабы, заманның талабы. Бәрібір ағысқа қарсы жүз алмайсың. Ол солай келе жатыр. Демек бізде жасымыз жас болама, үлкен болама үйренсек, ол өзімізге дұрыс. Біріншіден жаңа Бәкең айтып отырғандай, уақытыңды сарп етпейсің ешқайда, жаңағы шаршамайсың, бірден жылдам-жылдам ешқандай жаңа уақытынан кешігіп, айыппұлға ұрынып деген сияқты нәрселер болмайды. Қолыңда бүкіл банкің де, бүкіл салық төлейтін орындарыңда, өзге де құжаттарды реттейтін мекемелердің барлығы бір ғана осындай қондырғыда, ұялы телефонда тұрады мысалға. Сондықтан енді ол сіздердің де өтініштеріңіз дұрыс ақ. Мен мына кісінің мәселесіне оралғым келіп отыр. Жаңағы көптеген халық қазір жаңағы отсрочка деп отырмыз ғой, жеңілдіктің жаңағы условияларын түсінбей жатыр, иә. Енді айтып өтетіндей, қазір осы үш айдың ішінде отсрочка алуға жаңағы өтінімін қалдырған адамдар болатын болса, жаңағы кредиттік жаңағы первое кредитное бюро дейміз ғой, бірінші кредиттік бюроға сіздің ешқандай жаңағы кері әсерін тигізбейді кредиттік историяңызға, егерде сіз отсрочка алған болсаңыз. Ал егерде жаңағы жеңілдікті алмай осы уақытқа дейін күнделікті қарызын, ай сайынғы қарызын төлемей келген азаматтар болатын болса, онда кредиттік бюроға ақпарат тіркелетін болады жаңағы просрочка жүргізген күндері бойынша. Сондықтан сізге айтатыным, сіз жаңағы сізге жеңілдік берілген берілмеген туралы банкке барып нақты біліп, сосын егерде жаңағы мүмкіндік болып жатса, 15-ші маусымға дейін әлі де уақыт бар. А, маусымға дейін. Әлі уақыт бар, 15-ші маусымға дейін әлі де жеңілдік алуға уақытыңыз бар. Егерде жаңағы сондай жағдай жалғасатын болса, онда жаңағы банкіңізге барып консультация алғаныңыз дұрыс. Ал енді мысалға бұл кісі енді ғана барып арызын берсе, алдындағы төленбей қалған уақытына тағы да тоқтату кешірім беріле ме? Жаңағы күндеріне кешірім беріледі деп айта алмайды. Мүмкін әр банк әрқалай өзінің условиясын қояды. Қалай болғанда да барып анықтасаңызшы. Содан кейін егер де жаңа болмай жатқан болса, Бәкең айтты ғой. Біздің телефонымызға хабарласып, қаржы ұйымдарының реттеу және дамыту агенттігі осы Талдықорған қаласында өңірлік өкілдері жұмыс істейді. Телефон, байланыс телефонымыз 559505. Біз экран астына да жазамыз. Тағы да бір қайталап жүреміз. 55 95 05. 55 95 05.
Ya, eğer de banklerin... Alında kod kanday bulat? 78-82 bizim talları. 78-82. Yani eğer de banklerin, lombardlardın, janağın, mikrokarjılık uyumdardın tarafından osı karjı kızmetlerinin tutunşuların kukları janağın buzulgan jağdayda osı bizge telefonla baylanısıp tiste janağın malumet alıp kerek jağdayda tiste arızın kabıldap biz osı kişilerin meselesini şeşuge tırsamız. Sol sonu jümsizimiz biz. Rahmet sizlerge. Mınau endi kıyındığı artta kalıp osu günlerde amandık olsa ayaktalar. Barlığımızdan jana kaytıp oturgan turmustuk, alümettik meselelerimiz, problemalarımız da şeşiler. En basısı biz buna adamzat balasının basına tümgün zavaldan bir tecrübe alıp oy tüyüp sabah alımız gerek. Bolmusumuz bızılmasın arayın. Kele saptada amandık ben cüzdüz geçeceğim.